махаббат қызық мол жылдар. Әзілхан Нұршайықовтың әйгілі туындысы театр төрінде. Шығарманы Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театр ұжымы сахналады. Алматылық ұжым қойылымды тараздықтарға тарту етті. Көпшіліктің көңілінен орын тепкен көркем шығарманы көріп рухани кештің көгері болған Жалғас Орынбасардың сюжетін көріңіз. Ғабит Мүсірепов атындағы дарынды әртістерден топтасқан театр ұжымы бір емес үш күн бойы тараздықтарға рухани кештің ләззатын сыйлады. Қойылымды көруге келген көрерменнің құлшынысы да ерекше. Мүсірепов театры сезім сапарды гастрольдік сапармен осы Тараз қаласынан бастадық. Асқар Тоқпанов атындағы драм театрында махаббат қызық мол жылдарды кеше екі рет ойнадық, бүгін тағы да екі рет ойнаймыз. Махаббат қызық мол жылдар қойылымы соғыстан кейінгі қазақ жастарының этикасы мен менталитетін, сол заманғы ұлтымыздың тұрмыс тіршілігі мен дәстүрін тұтатсай көрерменге жеткізе білген Фархат Молдағалидің режиссерлық шеберлігін де айта кеткен жөн. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін есен аман оралған Ерболдың Меңтайға деген мінсіз сезімін тағдырдың тәлкісіне түскен махаббат оқиғасын көпшіліктің көзіне жас үйірді. Мен саған бұл жолдарда тек ішім ауырмасын деп қана жазып отырмын, Ербол. Сені ойлап, сен туралы жаза бастасам, ішімнің ауырғаны қоя қояды. Қойылым кезінде Меңтай мен Ерболдың махаббаты өте шынайы екені көрсетілді. Және қазіргі жастарға керек сезімдердің біреуі деп айтсақ болады. Сабақ аларлықтай махаббат сезімін көрдік. Белген әдеби образға бойы берген театр әртістері таразы көрерменге жол тартпас бұрын дайындық ұзақ өткенін жасырмады. Жалғас Орынбасар, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.